Қазалылық дихандар бейл аяқ судың тапшылығына қарамастан күріштің әр гектарынан 44,9 центнерден өнім жинап қамбаны қызылға толтырды. Елдің ырзық несібесін арттырып, ала жаздай аты жағалаған шаруалардың еңбегі еселенді. Күзге жиын терімді қортындылауға арналған алтын дән шарасында агро өркен жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры үздік күрішілерге су жаңа автокөлік табыстады. Қазалы ауданы қуаңшылыққа қарамастан күзгі жиын терім науқанын табысты қорытындылады. Негізгі дақыл күріштен мол өнім алынып, қамбаға 29,5 мың тоннадан астам астық құйылды. Жыл басынан бері 6 миллиард 220 миллион теңгенің тамақ өнімдері өңделіп, Қазалы ауыл шаруашылық өнімдерін өңдеу бойынша озат аудан атанды. Әрине, мұның бәрі шаруалардың ерен еңбегінің жемісі. Қазалы диқандар уақытты тиімді пайдаланып, егіншілдікпен астықты ысырапсыз жинап алды. Қырмандар қызылға толды, елдің ырысы артты. Бейл ауданымыз бойынша 6587 гектар жерге күріш дақылы егіліп, әр гектарынан 44,9 центнерден өнім жиналып, қамбамызға 29,5 мың тоннадан астам астық құйылды. Бұл зор жетістік, үлкен нәтиже, барша аудан халқының ынтымақты тірлігінің жемісі. Салтанатты шарада аудан әкімі еңбек озаттарына құрмет көрсетті. Сала ардагері Жайылхан Жүнісов ауыл шаруашылығы министрлігінің еңбек ардагері медалімен марапатталса, Жалаңтөс Батыр жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің механизаторы Төрехан Мылтықбаевқа министрліктің құрмет грамотасы табысталды. Күріштің әр гектарынан 60,5 центнерден өнім алған Ырза агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі үздік шаруашылық атанса, агро өркен жауапкершілігі шектеулі серіктестігі екінші дәрежелі дипломмен марапатталды. Шаруашылық биыл 700 гектарға сыр салысын егіп, орташа 60 центнерден өнім алды. Биылғы су таушылығына қарамастан, агро өркендіктер жақсы өнімге қол жеткізіп отырмыз. Үздіктерді марапат жасалды, ақшалай сыйлық берді. Аяқ судың тапшылығы енді бұл Қызылорда облысына білінді ғой. Дарияда су болмады. Соған біз ерте қамдандық, ішкі каналдарымызды тазалап, суға келуге және де аудан әкімімен келісіммен суға тілек жерлерге жерді орналастырып жұмыс жасадық. Сол жұмыстың жемісін жеп отырмыз, нәтижесін жеп отырмыз деп есептеймін. Егін жинау науқанын нәтижелі аяқтаған шаруашылық директоры егіс бригадирлері мен механизаторларға қаржылай сыйақы берді. Ал күріштің әр гектарынан 72 центнерден өнім алған сушы Амангелді Шайықов пен Ғибрат Шүленбайға су жаңа автокөліктің кілтін табыстады. Агроөркен шаруашылығында 15 жылдай болды, күріш болып қызмет істеп жатқаныма сушы болып. Міне жаман емес, нәтижесінде жемісін жеп жатырмыз, Құдайға шүкір. Ендігі жерде алдағы министрден көрінеміз деп өніміміз көп болсын. Қайымы жоқ болдым. Өзім биыл 62 гектар егіп, 72-ден өнім бердім. Жиында егіншілермен қатар ата кәсіп мал мен балық шаруашылығымен айналысып жүрген шаруалар да құрметке бөленді. Мәселен, озат жылқышы атанған Әбілғазы Мылтықбаев өзінің қарауындағы 100 бас биеден 88 құлын алып, қамбар ата тұқымын көбейтіп отыр. 15 жылдан бері үкімет қолдауымен құлан бағдарламасымен 27 бас жылқы алып, осыдан да мал басын асырып, қазір 200 бас жылқым бар. Жылда төлін жақсы асырап, соның арқасында қазір міне алғыс хатпен бағалы сыйлықтармен марапатталып, жетістіктерге жетіп жатырмын. Алтын күздегі берекелі шарада әріптесіміз Әкімжан Жолтаевтың да мерейі үстем болды. Ауыл шаруашылығын ақпараттандырып, дала еңбеккерлерін насихаттап жүрген журналист озат телеарна тілшісі атанып, аудан әкімінің алғыс хатына ие болды. Міне, берекелі іске ерте көктемнен кірісіп, бел жазбай еңбек еткен қазалылық шаруалар осылайша құрметке бөленді. Бекзат Есқалиев, Нұржан Мұзарапшин, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан.